30 жыл болды, тәуелсіздік алдық, бірақ осы уақыттың ішінде балаларға арналған, мектепке арналған бағдарламалар ешбір дамып және де халыққа пайдасын тигізетіндей болып жатқан жоқ. Міне, бұл көптеген мұғалімдердің жан айқайы. Иә, мен де бұл нәрсеге қатты күйінемін. Мектепте, университетте оқып жүрген кезде не алып жатырмын, осылай білім беруге бола ма, осындай сабақ алуға бола ма деп қатты ашынатын едім. Бірақ менің көзқарасым мынадай: біз билікті өзгерте алмаймыз, басқа адамдарды өзгерте алмаймыз, біз тек өзіміз өзгерте аламыз. Яғни өзіміз методика жазамыз, өзіміз сол методикалар арқылы көптеген адамға пайдамызды тигіземіз және содан кейін барып жүйе өзгереді. Яғни жоғарыдан төменге емес, төменнен жоғарыға қарай өзгерту стратегиясын ұсынамын. Міне, сол мақсатта мен айналама кемінде 100 мықты мұғалім маманды жинап, сол мамандармен Қазақстанды өзгертетін, Қазақстандағы жастарды, балаларды өзгертетін методикалар жазғым келеді. Сол методикаларды тек жазғызып қоймай, мұғалімдердің әлеуетін, табысын арттырғым келеді. Міне, сол мақсатта жасалған, өз авторлық методикаңызды жазып, сол арқылы айына миллион теңгеден аса табыс табуға көмектесетін тегін сабағым жақын уақытта болады. Оған тіркелу үшін описаниядағы сілтемеге өтіңіз.